Ата-ана шыдамсыздық таныту арқылы баланың дамуына кедергі келтіреді. 20 жасқа келсе де әлі ата-анасының мойнында отыратын ұл мен қыздардың қатарына қосылады. Балаларға көмектесудің дұрыс жолын білесіз бе? Балаларыма көмектесемін деп жүріп, оның дамуына кері әсер етіп жүрген жоқсыз ба? Егер осы сұрақтар сізді қызықтырса, онда бүгінгі видеом сізге арналады. Видеоны соңына дейін көріп шығыңыз. Сәлем достар, сіздермен бірге Елжас Ертайұлы, Бақытты отбасы, отбасы кеңес орталығының құрушысы, әрі кеңесшісі. Бүгін біз сіздермен бірге балаларға көмектесудің дұрыс жолы жайында сөйлеспекпіз. Енді әрбір ата-ана, ата-ана болғаннан кейін балаларға барынша көмек, балаларына көмектесіп, оларға жағдай жасауға тырысады. Енді кейбір кезде осы біздің көмектесулеріміз балаға пайдасынан гөрі көбірек зиянын тигізуі мүмкін. Егер де біз дұрыс көмектеспейтін болсақ, олардың дамуына кері әсер етуіміз мүмкін. Мысалы, нақтырақ бұны қағида түрінде айтатын болсақ, бала көмек, сізден көмек сұрамай тұрып, сіз оған көмектесетін болсаңыз, бұл орынсыз көмек болып табылады. Яғни, қағида өте қарапайым, балаға көмектесу үшін бала бірінші сізден көмек сұрауы керек. Көмек сұрамай оған көмек қолы созу, оған пайдалы нәрсе емес, керісінше зиян нәрсе болып табылады. Мысалы, өте қарапайым бір мысал мен түсіндіруге тырысайын, күнделікті сіздердің өмірлеріңізде кездесетін тұрмыстық жағдайдан мысал беретін болсақ, мысалы, көптеген ата-аналар баласын балабақшадан алып келген кезде, немесе әйтеуір бір сырттан үйге кірген кезде баласы, мысалы айтайық, жа курткасының замогын шеше алмай бетіп қиналып тұрады. Міне сол кезде көптеген ата-аналар не істейді? Шыдамсыздық танытып, баланың орнына замокты дызыт еткізіп, өзі шешіп бере салады. Немесе балалар мысалы сыртқа шығар кезде аяқ киімін кие алмай кішкене қиналып тұрады. Сол кезде көптеген ата-аналар асығыстық танытып не істейді? Балаға тез-тез аяқ киімін өзі кигізіп бере салады. Міне бұлардың бәрі негізінен орынсыз көмек болып табылады. Неге? Өйткені бала өзі істеп үйрену керек нәрсені ата-ана шыдамсыздық таныту арқылы орындап, баланың дамуына кедер келтіреді. Негізі бала ол жерде замокты жаңағы көтер алмай, немесе шеше алмай қиналып жатқан кезде ол соны өзі былай бір істеп, былай бір істеп көріп өзі негізі соны үйрену керек. Бала өзі аяқ киімін киіп өзі үйрену керек. Ал біз оған жаңағы көмектесемін деген оймен тез-тез оны өзіміз істеп беретін болсақ, онда біз баланың дамуына кедер келтіреміз. Немесе мектеп жасындағы балаларды мысал ретінде қарастыратын болсақ, мысалы математикадан бір есепті шығара алмай отыр, немесе қандай да бір пәннен тапсырманы орындай алмай отыр. Сол кезде ата-ана не істейді? Әкеші бер дейді, тез-тез өзі шығарып бере салады. Өзі тапсырманы орындап, мен мынаны енді дұрыстап көшіріп жаз деген секілді баланың орнына тапсырма орындап бере саламыз. Бұл да негізінен орынсыз көмек болып табылады. Міне құрметті ата-аналар, біз жаңағы балаларға осы типтағы көмектер ұсынатын болсақ, бұл деген баланың дамуына кедер келтіреді. Жалпы алған кезде ата-ана баланы басқарушы емес, тек қана балаға жол сілтеуші болу керек, жол көрсетуші болу керек. Яғни біз жаңағы әрекеттеріміз арқылы негізі баланы басқарып кетеміз. Яғни баланың жазамауын дыздетіп шешіп берген кезде біз баланы басқарып кеткен боламыз. Аяқ киімін кигізген кезде баланың орнына шешім қабылдап, баланың орнына әрекет жасап, баланы басқарып кеткен боламыз. Ал біздің міндетіміз, ата-ананың міндеті баланы басқару емес, балаға жол көрсету, балаға бағыт-бағдар беру болып табылады. Енді бағанағы мысалдарда қалай бағыт-бағдар береміз? Мысал айтайық, замокты шеше алмай отыр. Сонда кезде жай ғана оған не істейсіз? Бағыт-бағдар бересіз. Былайша айтқан кезде, орысша айтқан кезде, подсказка бересіз. Не істейсіз? Мынаны кішкене бүйтіп, ақырын бүйтіп қозғалтып барып, қимылдатсаң тез қимылдайды деген секілді мысал. Немесе мына жерін ұстап тұрып, одан кейін төмен түсірсең тез түсіріледі деген секілді. Немесе аяғын кие алмай отырған балаға аяғының бауын бірінші шеш, одан кейін кисең тез киіледі деген секілді. Не істейсіз? Оған толығымен проблеманы шешіп бермейсіз, тек қана кішкене бір бағыт-бағдар беріп, кішкене жол көрсетіп, ол баланың өзі ол проблеманы шеше алуына мүмкіндік жасайсыз. Немесе математикадан есепті шығара алмай отырған балаға бірден есепті шығарып беруден гөрі, мына жерді былай ойлап көрдің ба деген секілді, немесе формуланың бас жағын айтып жіберіп деген секілді, солай қысқаша ғана бағыт-бағдар беретін болсақ, міне сол кезде бала дамиды, сол кезде бала үйренеді, және ең бастысы бала проблеманы шешуді үйренеді. Ал егер біз барлық проблеманы бала үшін шешетін болсақ, онда бала өз бетімен өмір сүруді үйрене алмайды. Қазіргі таңдағы
Ата-аналардың ең көп сұрайтын сұрақтарының біреуі, баламды қалай өз бетімен өмір сүретін қылсам болады? Яғни, орысша айтқан кезде, самостоятельный болу үшін не істесем болады деген сұрақ өте жиі сұралады. Міне, балаңыз самостоятельный болсын десеңіз, өз бетімен өмір сүруді үйренсін десеңіз, онда балаңыз сізден көмек сұрамайынша, балаңызға көмектеспеңіз. Балалар онсыз да қатты қиналып, проблеманы шеше алмайтынына көз жеткен кезде, онсыз да көмек сұрайды. Міне, сол кезде оған жаңағы жол көрсету арқылы шағын көмектер ұсынып, тағы да баланың өзінің ол нәтижеге өзі қол жеткізуіне мүмкіндік беруіңіз керек. Енді әрине бұл сөзбен айтқан кезде өте оңай, бірақ іс жүзінде әрине үлкен сабырды қажет етеді, шыдамдылықты қажет етеді. Енді бұл кішкене қиын нәрсе. Бұны мен өзімнің жеке тәжірибемде талай өткізіп көрдім. Өйткені жаңа ортаншы баламды балабақшадан алып келе жатқан кезде, мысалы аяқ киімін киген кезде, мысалы мен күтіп тұрамын мысалы. Сол кезде жаңа қандай ауыр, қандай бір қиын нәрсе екен сол кезде сезінемін. Өйткені өзім кигізсем, 1-2 секундта тез-тез кигізе саламын. Бірақ ол пока бітіп отырып, киіп, жаңағы отырғанша 1-2 минут уақыт өтеді. Бірақ сол 1-2 минут күтуді егер біз үйренсек, міне сол кезде балаларымыз не болады? Өз бетімен мәселе шешуді үйренеді. Ал егер де біз кішкентай кезінен бастап орынсыз көмектер арқылы баланың бүкіл проблемаларын шешіп беретін болсақ, онда бала осылай қалыптасады және ең қауіптісі өскен кезде де өзінің проблемасын өзі шеше алмайтын болады. 20 жасқа келсе де әлі ата-анасының мойнында отыратын ұл мен қыздардың қатарына қосылады, немесе 30-40 жасқа келсе де әлі өз бетімен өзі шешім қабылдай алмайтын адамдардың қатарына қосылады. Не сондықтан құрметті ата-аналар, балаларыңыз тұлға болып қалыптасын десеңіздер, онда балаларыңызға орынсыз көмектеспеңіздер. Балалар өздері көмек сұрап сигнал бергенге дейін оларға көмек қолын созушы болмаңыздар. Бұл өте маңызды қағида құрметті ата-аналар. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін, біздің видеоларды осылай соңына дейін көргендеріңіз үшін сіздерге ерекше алғыс айтамын. Егер осы видеолар сіздердің көңілдеріңізден шығып жатқан болса, онда лайк басуды ұмытпаңыздар. Каналыма міндетті түрде жазылыңыздар және осы керемет видеоларды көбірек ата-ана есту үшін және осы қағидаларды көп ата-ана қолдан алу үшін осы видеоларды барынша өздеріңіздің таныстарыңызбен бөлісулеріңізді сұраймын. Келесі апта кездескенше.